әркімнің өзінің қойған стратегиясы болады ғой. Бірден бүкіл бойымыздағы, қолымыздан келетін нәрселерді көрсетпей, жайлап солай бастаған дұрыс па деп ойладық та енді. Сонымен жеті Айгүл Иманбаева, Лидия ханым жеті, Нұрлан мырза жеті. Біз Динар екеуміз күткен жоқпыз, жеті аламыз деп. Өткен жолы біздің жолымыз болды. Өйткені біз иммунитет алдық. Сәл босаңызып қалсам, бұл жақта енді өнердің айналасында жүрген қасқырлар ғой. Бірден шап беріп, қалай шығып кеткенімізді білмей қалатын шығармыз. Сондықтан жоқ, барымызша тырысамыз. Осы жылы Өмір өзен әнін енді біз енді ойлап тұрмыз, қатты айғайламай әнді, мысалға әннің сезімін біз мүмкін сыбырлап қана жеткізуге болатын шығар деп. Құрылымын қалдырдық та, бірақ сезімін басқаша жеткізуге тырыстық. Қалай болады, енді әділқазылар мен көрермен енді бағасын өздері бере жатыр. Біз финалға жеткіміз келеді. Сондықтан күн сайын еңбектеніп жатырмыз. Енді көреміз. Біз екеуміз бәйшешектей ерте күлдедік. Қол ұстасып, бақыт жырын шертеміз дедік. Қарсы жүріп үйренсек те, қар мен жаңбырға. Бірақ қарсы тұра алмадық асау тағдырға. Өшпей асалым, ерте деген
Аян Өтепберген және Динайя. Ақбал ханым, сізді бір ерекше тебіренткен секілді. Өз ойыңызды білдірсеңіз. Маған айтып отырсыз ба? Иә. Мен қобалжып кеттім Аянмен бірге. Қатты қобалжыды Аян. Иә. Жалпы мына өздерінің дуэт енді бар ғой былай, киім кейістері де маған қатты ұнады. Жалпы артындағы жаңағы постановкалары барлығы жақсы. Бірақ сондай бір қатты қобалжыды енді. Бұдан да жақсы айта алатын балалар, бірақ бүгін қатты қобалжыған сияқты болды маған. Мен бір ауыз айта кетсем бола ма, Ғалымжан? Маған мына әннің гармониясы ұнады. Интерпретациясы мүлдем басқа интерпретациямен шықты. Және де осы үшін мен Сазан Солға үлкен алғысымды айтып қойғым келеді. Браво жігіттер, үлкен рахмет сіздердің командаға, сіздердің бендке. Мен дуэт көрдім, мен махаббат көрдім, сезім көрдім. Екі жаққа кеткен қоштасуды көрдім. Ол жағының бәрі жақсы болды, енді айттым ғой жаңа. Кішкене қатты қобалжу болды. Жалпы былай сахналық киім кейістері, өздерінің тұрған тұрыстары, сезімге беріліп, бір-біріне қараған көзқарастары барлық жағынан жақсы, бірақ әнді дұрыс жеткізе алмады. Мақпал ханым, енді бұл өмір өзен әнін орындаудың өзі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Қобалжу әрине ол қобалжу, қатты қобалжу енді. Өте түсінікті деп ойлаймыз. Сіздерге рахмет.